отты тегін береді, мыналарға тегін пайдалан дейді. Осындай деңгейге дейін жеткен да олардың жаңағы шетелдің жаңағы несі өңдеу саласы. Ал бізде мысалға етте, майда бәрі де мысалы қалып кетіп отыр. Оны біз қай жаққа сатамыз, оны алатын біз отырмаға дайын терімізді ешкім алмайды мысалы бізде. Оның бәрі қоқысқа кетеді бізде. Амал жоқ. Енді не істейміз? Енді не істейміз? Енді не істейміз? Кез келген дүкенге барсаңыз, мына қыстың күні автокөліктің ішіне жайып қоятын жаңағы қойдың терісінен жасалған чехол дейді ғой, чехол. Мына бір автокөліктегі нағыз қойдың жүнінен жасалған чехолдың ішіндегі мен 100 000 теңгеден кемін көрген жоқпын. Алдыңғы екі орын, артқы екі орынға жаятын тері. Ол терінің бір аударып тұрып қарадым мен осы тақырып. Ар жағынан жаңа құрамалары бар, бірімен бір жалғанған. Тіптен осындай жағдайға дейін өңдеуге бізде ондай мүмкіншілігіміз жоқ па? Мысалы қойдың терісін. Мен бір стандарт деп те айта алмаймын оларды. Біреуінің жүні ұзын, біреуінің қысқа. Осындай жағдайға дейін өңдеуге. Мысалға енді бізде мынандай бір не бар да, қалыптасқан өзімізде бір стереотип бар. Бізде мысалы қазақтарда қолынан ештеңе келмейді, істей алмаймыз, өзіміз түсіре беретін бір не бар да, қалыптасқан. Енді біз мысалы осы стереотипті бұзамыз деп енді бар күш-жігеріміз салып 10-15 жылға таяу уақыт болды осы саламен айналысып. Мен негізінде осы қой терісін илеп бастағанбыз біз. Қойдың терісінен жағы неше түрлі заттар тіктік, мысалы тон тіктік кезінде, желеткілер тіктік, одан кейін жағы қолғаптар тіктік неше түрлі. Сөйтіп оны ол кезде мемлекеттік сатып алу деген болатын, соларға дайындайтынбыз енді. Мысалға біз ана батысқа жібердік, көбінесе батыста мұнайшыларға соны қамтамасыз етуші сояқтарға жіберіп отырдық. Содан кейін ана жүнін қырқып аламыз ғой, жүнін қырқып алғаннан кейін оны жаңа жүнін киіз қылып басатынбыз да, киіз қылып басып, оны да сол мұнайшыларға жіберетінбіз. Соны ана киізді трубаларды жылыландыру үшін жаңа сыртынан орай екен де, соған пайдаланатын. Енді вагон қылып жіберіп отырдық бұл кездерде. Кейіннен кейін мысалға мына енді қандай заң өзгерді ма, не өзгерді, талап өзгерді ма, осы сұраныс күрт азайып кетті бізде. Онан кейін ауа райы да жылып кетті ғой, бұрынғыдай қатты суықтар жоқ. Содан кейін де жаңа сұраныс төмен түсіп кеткеннен кейін әскерге мысалға бұрын постовой тұлып дейді ғой, мынандай бүйтіп былай көзіңе шейін жауып тұратын сондай үлкен тұлыптар болатын, киілетін да ол. Жаңа сіз айтқандай жаңа құрама қылып тігіп сөйтіп жасайтынбыз, оларды жіберетінбіз. Бірақ біз сол кейінде бір контейнер қылып сондай тонды тіктік та қойдық, ол өтпей қалды да біз шығынға баттық. Одан кейін жаңағы терінің, қойдың терісінен біз аяқ киімнің ішіне астар дейміз ғой, жаңа жылы астар, мех подклад дейді. Жаңа өзінің ішіндегі мех подклад, меховой терінің подклад дейді, соны астар жасадық. Ол да мысалға бір жылы көп болады, бір жылы аз болып қалады. Одан кейін жаңа бізде қазір мынандай нәрсе бар, енді ол тағы да айтсаң біреуді кінәлаған сияқты, жаңа сырттан ақ келеді дайын аяқ киімдер, сөйтеді де қазақстандікі деп алады да мысалға жасап тендердің көбісін сөйтіп жабады. Енді оларды да кінәлай алмайсың, себебі айтады, Қазақстанда тер сапасыз, сендердің бұйымдарын шығарған бәсекеге сәйкес емес деп. Енді ол бәрі айналып келген кезде жаңа терінің о бастағы малдың жай күйі, одан кейінгі жаңағындай терінің сойылуы, оның жаңа тұздалуы, осыған байланысты сапа осыдан қалыптасады ғой. Мысалға теріні, қойдың терісі әсіресе ол жұқа болғаннан кейін оңай кесіледі. Жаңа кесіліп кетеді, пышақтың ізі қалып кетеді, тілініп қалады, жыртылып қалады. Ол терілер біз өзіміз мысалға мына нені қойдың терісін илеу тоқтатып қойдық. Себебі мына орыста бір сөз бар ғой, овчинка выделки не стоит деген. Ол өз-өзін ақтамады. Шынын айтқан кезде ақтамады, содан кейін біз оны тоқтатуға мәжбүр болдық. Себебі жасаймыз, жаңа брак көп шығады. Неге брак? Себебі жаңа тесік, жыртық. Одан кейін бізде мысалға әсіресе қой шаруашылығында кейінгі жылдары мына селекция деген нәрсе төмендеп кетті да, бұрын мысалға ақ қойдың терілері бар еді ғой, меринос. Қазір мериностың терілері мүлдем азайып кетті. Баяғыда мысалға заводтар осы таласып тұрып алып жататын жаңа жүнін, қазір жүн де жоқ, азайып кетті деп бәрі соны мәселені көтеріп жатыр. Бірақ оған өкімет тарапынан арнайы бір бағдарлама керек па, бір не керек па, оны қайтадан жандандыру үшін. Сол себептен де біз тоқтатуға мәжбүр болдық. Енді істеп жатқан адамдар бар, олар Ресей нарығына қарата жіберіп жатқан өзінің клиенттері болғаннан кейін істеп отыр, ал Қазақстанның ішінде сұраныс бәрібір аз болған. Содан кейін біздің терінің сапалары жақсы емес. Терінің өзі жаңағыдай тонкорунный дейді, полутонкий дейді, грубый дейді, жаңағыдай степной дейді, сөйтіп бөлінеді ғой. Ол жаңа біздің Қазақстанда қазір жаппай
биязы жүнді қойдың терісі азайып кеткендіктен жаңағы астарға да жарамай қалып жатыр. Тікен сияқты болып тұрады, жүндері жаңағыдай ол батады дейді да, оны алмайды. Содан кейін біз жаңағы оның бәрін неге тастауға мәжбүр боламыз, жаңағы қоқысқа тастауға, ары қарата өтпегеннен кейін жасаймыз, қанша шығын болады, содан оны сата алмай қаламыз. Содан кейін тоқтатып қойдық осы нені. Енді Нұреке, бұл жаңа енді мынау әңгімемізді қазір қорытындыласақ, бізге мына сіздің айтып отырған уәждеріңізді тыңдайтын болсақ, бүгінгі біздің қойдың терісі ештеңеге жарамай тұр. Қысқасы. Мынау малшылармен сөйлескен кезде олардың да әңгімесі тіптен осы теріні тұздауға да тұрмайды. Тұздың құнына жарамайды деп отыр. Ақтамайды дейді өзіне, дұрыс айтады. Енді осыны қалай, бір жағынан қарасаңыз, байлықты өз қолымызбен лақтырып жатырмыз, бір жағынан. Оны ішіміз сезеді, жүрегіміз сезеді, жаңағы байлықты өз қолымызбен лақтырып жатқанымыз. Енді Нұреке, мынау біздің өкілетті органдарға ма, ауыл шаруашылық министрлігіне нақты қандай ұсыныстар бар? Осыны қалай жүйелеуге болады? Енді ол тері бізге ішке жарамайды екен деп ары қарай лақтыра береміз бе? Я болмаса бұл жүйені мысалы шетелден алып кеп, мына шетелдің автокөлігін алып кеп, оған 4 дөңгелекті бұрағаннан гөрі мына өзіміздің кәсіпті ары қарай дамытпаймыз ба? Бізде ғалымдар жоқ па? Осыны жүйелеп дұрыс жолға қоятын бізде азаматтар жоқ па? Бізде бұған әлде сұраныс жоқ па? Осы мәселені мысалы мен жаңа өзіңіз айтып отырған Моңғолиядан келетін өнімдер бар ғой. Моңғолиядан келетін өте көп дүниелер бар. Қойдың терісінен тоқылған әртүрлі жүннен, қойдың жүннен тоқылған әртүрлі шұлықтар, қойдың өгіздің терісінен тігілген етіктер, барлық осы қай базарға кірмесеңіз де Моңғолиядан келген моңғолка деп қояды. Моңғолка деп қояды. Тіптен өзінің мына аңшылардың арасында, малшылардың арасында тіптен өзінің адамдары бар қазір. Ойып тұрып орын алып отыр қазір. Келіп жатқан ер-тоқым қазір. Ер-тоқымның 90% қазір бізге Өзбекстан мен Қырғызстаннан кіріп жатыр. Өзінің қайысымен, өзінің терісімен. Келіп жатқан шұлықтың барлығы Моңғолиядан кіріп жатыр. Осы деңгейге жеткізетіндей қазір бізде мүмкіндік жоқ па? Жаңа сіз айтып отқан саланы көтеру үшін оған бір кешенді жоспар керек деп ойлаймын біріншіден. Оған ғалымдар тарту керек, мамандар тарту керек. Жаңа баяғы оқу орнында бізде бұрындар болды ғой, жаңа технологиялық Таразда, Алматыда, Семейде болды мысалға. Қазір енді олардың біреуі де қалған жоқ, маман жоқ бізде. Осы жағынан біз көп ақсаймыз мысалға. Енді бұны дамыту үшін негізінде бұл ауыл шаруашылығын дамытумен тікелей байланысты. Малдың жағы енді жүн болсын, тері болсын, бәрі малдың үстінде өсетін дүниелер ғой. Енді біріншіден малдың өзін, мал шаруашылығының өзін дұрыс дамытуды іске қосып, содан кейін жаңағындай ет комбинаттарын жөнге салсақ, мысалға да, ет комбинаттарында бізде қандай қазір? Ет комбинаттарын салат, ол теріні бұрын мысалға Совет үкіметінің кезінде тері дайындайтын шкуропосолочный жаңағындай деген, содан кейін жаңағындай заготовительный жаңағы өздерінің нелері болған, блоктары болған. Олар теріні соның ішінде первичная обработка дейді, арнайы неден өткізетін жаңағы навалозгоночный машиналар дейді, несіндегі үстіндегі жаңағындай мына тезектерін жабысып қалған жуып сыпырып тастайды. Сосын астындағы етін сылып алып тастайды да, сөйтіп барып тұздайтын оны консервацияға, содан кейін жібереді. Мысалға ол бізде қазір ет қап кетеді, мынандай еттер қап кетеді, мысалы терінің үстінде жаның ашиды, бір шетінен қарасаң шығынға батып жатыр ғой мысалға. Мен бір мысал келтіре кетейін. Қытайда бір үлкен зауыт бар, 5000 тері илейді дейді күніне. Олар қазір мысалға тері саласы тұралағаннан кейін ол жерде де жағдай мәз емес, көп зауыттар жабылып қалды. Енді сол мысалы жабылмау үшін ана зауыт арнайы барып мен бір көріп зерттегім келді осы нәрсені. Сатын салса барып көруге де болады. Былай істейді екен. Шетелден тері, Бразилиядан, Америкадан тері келеді. Ол теріні ана зауыттың қожайыны теріні зауытты неге жалға беріп қойған дейді. Тері өңдейтін әртүрлі адамдар бар ғой, сол өңдейтін адамдарға жалға беріп қойған. Одан бір тиын ақша жалға алмайды дейді. Ол өзінің ақшасын қайдан шығарады? Мына теріні апарады екен да, мездрение дейді, жаңағындай несін сыпырып алады, етін, майын, іш жағында ақша қалып кеткен. Соны сыпырып алады, жаңағы сорочье мясо дейді, жаңағындай сорочье жир дейді, соның бәрін сыпырып алады да, сол алған қалған сол еті менен майы
мынаған қалатын жаңағындай жалдама ақысы болып есептеледі екен. Мысалға бір теріден кемінде 1,5-2 килограммға дейін ет комбинаттарынан келген терілердің сондай қалады дейді. Ал біздің мысалға мына біз Казбифтен аламыз терілерде 40 килограмм, 45 килограмм болып келеді. Оның сыртында мынандай жаңағындай қиы болады жабысып қалған. Ол да мысалға оның өзі зиян нәрсе ғой, мына теріні жеп қояды. Астындағы эпидермисті жеп қояды. Оның бәрі анау у ғой енді былай айтқанда. Ол бір зиян шегеді. Одан кейін іш жағындағы жаңа май біз тұздаймыз деп тұзды себеміз, ана майдан тұз өтпейді еттің астына. Содан кейін астындағы мына жүн жағы жидейді да, ол обезличивание дейді, жаңа терінің сапасы одан мүлдем жоқ болып кетеді. Мысалға сол алып келетін терілерді саламыз 40 килограмм, 45 килограмм шыққан кезде мездрениеден кейін біз өңдейміз, барабанға лақтыратын кезде 32 килограмм болып қалады. Сонда 8 килограмм жоғалып кетеді. Жарайды бір 5-6 килограмм, 7 килограмм жаңағындай неге жүніне кетті, несіне кетті деп айтайық, навалға кетті деп айтайық жаңа. Енді ар жағында 3-4 килограмм етке қалып кетіп жатады да. Ет пен май. Ана ет пен майдан барабандардың ішінде жаңа су төгілген кезде неге жүре алмай қаласың тіпті. Ана ангус деген өз паруда сондай болады, майлы болады олар. Жаңа мраморный ет береді. Қараларымыз жүре алмай, заводтың ішінде оны жуамыз, әуреленіп біз жаңағындай моющий арнайы күшті нелерменен. Әйтпесе кетпейді ана буксоваттап адам жығылады. Не болады жаңағындай бір жерін мертіктіреді дегендей. Сондай жағдайлар да бар да. Мысалы сол қытайлар айтады, сол бізге ешқандай ақы төленбейді, біз ана етпенен майын сыпырып аламыз. Бір теріде мысалға 1 килограмм. Сонда оларға бұлай күндігін есептегенде күніне бір $5,000 ақша содан шығады екен. Өзіңіз ойласаңыз, теріге жабысқан ет пен майды сыпырып алады да, ол соны алады да сатады. Әр несі 1 килограмм 5 юаньнан сатады мысалға. Содан тапқан $5,000 ақша күніне оған келіп 30 күн істейді мысалға, иә. 30 күнде мысалы күніне $5,000 шықса $150,000 ақша оған қып-қызыл пайда болып қалып кетеді сонда. Өз ойласаң, ал заводты тегін береді мыналарға, тегін пайдалан дейді. Осындай деңгейге дейін жеткен да олардың жаңа шетелдің жаңа несі өңдеу саласы. Ал бізде мысалға етте, майда бәрі де мысалы қалып кетіп отыр. Оны біз қайқа сатамыз, оны алатын біз отырмаға дайын терімізді ешкім алмайды мысалы бізде. Оның бәрі қоқысқа кетеді бізде. Амал жоқ. Бұның барлығы енді бұны дамыту үшін жаңағындай инвесторлар тарту керек, жағдай жасау керек оларға. Жаңа иттің тамағы бар, балықтың тамағы бар, ананың тамағы, мынаны көп нәрсе істеуге болады. Содан кейін бұның жаңағындай бізде ең қиналатын жеріміз документация. Мысалы біз мысалға шығарған өнімді код присваивать етіп, оны экспортқа шығару үшін де мысалға бюрократиялық нелер көп бізде. Жете алмай кетеміз түбіне, шегіне жете алмаймыз. Мысалы Петропавлда бір завод ашылды ғой, осы корм жасап, өзінше бір лицензия алып, оны жаңағындай не алып, авторлық несін алып, бір ғалым кісі енді өзі сөйлескен мен. Ол айтады, мен бәрін шығардым, жасадым, министрлікке барып едім, министрлік менің немде жаңағындай лицензия ма, жаңа бермей қойды, осылай болды, ана болды. Содан мен банкрот болдым деп ол кісі ой байлап жатыр мысалға. Документ жасау жағынан қиыншылықтар бар дейді, экспортқа шығару үшін. Мысалы біз шығарып, Қытайменен бюрократия деп отқан терінің өзін қазір Қытайға шығаруға Қытай рұқсат берді дейді, бірақ олар қазір бізде айтып жатыр, тері заводтарынан жаңағындай делегация келіп тексеріп, ол заводтарды көріп, содан кейін барып жаңа не беру керек дейді да, реестрға кіргізу керек дейді. Сөйтіп біздер мысалы реестрға кірмеген заводтар қазір экспорттай алмай отырмыз Қытайға теріні. Мысалы Қытай өндірушілер бар, мысалы олар да маған сондай нелерін айтады, уәждерін айтады. Біз не істейміз енді? Бұрындар шығарып отырған, енді қазір жаңадан заң жаңа жылдан бастап өзгерді. Қытайға кіру үшін, сен экспорттау үшін, сен Қытайдың реестріне кіру керексің. Реестрға кіру үшін ол жақтағы делегация келіп тексеріп, бізді көріп, аккредитациядан өткізіп, соны реестрға кіргізу керек дейді. Бізде Қазақстанда ешбір завод реестрға кірген жоқ. Енді Қытайға біз қайтып экспорттаймыз. Мысалға даже керек болса ветблюдің жаңағындай жартылай өңделген полуфабрикат ветблюді бұрындар шығарып отқанбыз, қазір шығара алмай қалдық. Сол сияқты нәрселерді мысалға жылдамдатып, жедел осында әкімшілік жаңағы барьерлерді алып тастауға министрлік тарапынан осындай әрекет жасаса, көмектесе деген біз неміз бар. Содан кейін жаңағы мына загат центрларды ашуға жаңағы субсидия, кредит бөліп, солардың жағдайларын жасап берсе, бізге жағдай жасамай қойсын, соларға жасасын. Бірақ шарты сол, ол терілерді бізге әкеп өткізсін. Біздің заводтарды толық 100% теріменен қамтамасыз етсін. Біз оларға жаңағындай тиісті несін берейік, жаңағындай подтверждающий документтерін береміз, олар бізге әкеп өткізді. Сосын ары қаратай субсидиясын алып жұмыс істесін. Осындай бір қарапайым ғана жолдармен шешсе, оған көп те бір қаражат кетпейтін шығар деп ойлаймын. Өткен жолы біз айттық министрліктің өкілдеріне. Былай есептесе,
бір теріге 1000 теңге деп есептегенде бір 1 миллион тері болса, 1 миллион тері болса, ол 1 миллиард теңге ғана мысалы ақша да. Ал ол қаншама адамдарға жұмыс көзіне ашуға, жаңағындай теріні жинайтындардың несін қалпына келтіруге серпін беретін еді. Сонда заводтар да жұмыс жасайды. Жаңағындай неде болады? Соның біз шетелге алып кетіп жатыр деп байбаламсап жатырмыз. Соларға біз бәсекелестік туғыза алатын едік та. Сонда мысалы іште өндіретін заводтардың несі мерейі үстем болады да, аналар мысалы алып кете алмай қалатын еді. Біз конкуренцияға шыдап төтеп беретін едік сонда. Жалпы осы тақырыппен ауыл шаруашылық министрлігінде, сауда министрлігінде жалпы осыған нақты айналысып жатқан бір жұмыс тобы болмаса бір жауапты сала жауапты бөлім бар ма? Біз президенттің атына хат жолдадық. Содан президенттің әкімшілігінен енді атамекенге жазса керек, сол хатты арқыртай жаңағыдай не алатын жауапты мекеме деп. Содан министрлікке жазған бұл керек. Енді ол жерде олар жаңағыдай өздерінің тәртіптері бар ғой, жаңағы несі бойынша. Олардың тәртіптері хат жазуға хатпен ғана қамтамасыз етеді. Сонымен ғана шектеліп отыр ғой енді. Бірақ біз жаңағыдай жаңадан осы тағайындалған басшы ауыл шаруашылығы министрлігінде жаңағы қайта өңдеу департаменті ма, бір департамент бар ғой, агроөнеркәсіп дейме департаменттің соның басшысы жаңадан тағайындалған Сержан Шарипов деген жігітпенен танысып, сонымен қоян-қолтық жұмыс істейміз деп айттық. Бір кездесу өткіздік. Енді ары қаратай ол кісілерменен тағы да жұмыс жасап, енді бұл енді күнделікті жаңағыдай тегеурінді бір табанды түрде жұмыс жасап, бұны бір алдыға қаратай шығармаса, біздің енді мына басқа заводтардың айтып жатқан талабы мына шекараны жапса дейді да. Бірағынан жауып тастасақ тері өзімізде қалатын еді деген әңгіме айтады. Бірақ мен енді ар-бері қарап зерттеп жатырмын. Сыртқа кетіп жатқан тері көп емес ондай бір. Біз егер де жаңағыдай субсидиялап біздің кәсіпорындарды, тері жинайтын адамдарды қолдау көрсететін болсақ, біз ол теріні де сыртқа жібермей алып қала алатын жағдайымыз бар. Мысалға, Алматы завод 1 миллион тері өңдей алса, Семей завод 500 мың тері өңдейді. Енді бұл максимал жаңағыдай жүктемесі. Екібастұз заводы 300 мыңдай илейді. Қордай заводы бар, 300-400 мыңдай кезінде өңдеп тұрған. Осы заводтардың өзі-ақ біздің Қазақстанның терісінің бәрін илеп игере алатындай қауқары бар, әлеуеті бар. Шымкентте бар 1-2 завод. Бәріне жетеді. Мемлекет тарапынан сіздердің өтініштеріңізге қағаз жазып беріп қана қоймай, шын көңілмен бетбұрыс керек қой маған. Енді біз сол Ақжол партиясына да келгеніміз сол. Енді сіздердің тараптарыңыздан депутаттардың корпусы бізге қолдау көрсетсе, осы мәселені енді ол бірден шешіле қояды деп айтпаймыз. Енді бұны табанды түрде, жаңа тұрақты түрде, жүйелі түрде көтеріп, қайта-қайта айтып, қайта-қайта осыған жаңа назарын аударып, әйтпесе мысалы бізде мынандай үрдіс бар, бір деп айғайлап көтеріледі да, содан кейін ол басқа шаруалардың астында қалып кетеді да, соны ұмытылып кетеді, сосын барып тағы бір уақыт деп көтеріледі, көбінесе журналистер тарапынан да енді ол. Сөйтеді да қайтадан қалып кетеді. Бұны енді жаңа табанды түрде, тұрақты түрде істеу керек. Мен мысалға осы сіздер шақырғаннан кейін 300 шақырым жолды еңсеріп келіп, бұны енді осы мәселені көтеріп жүргеніме менің 2023 жылдан бері қаратай осы ассоциацияны, қауымдастықты басқарып келе жатырмын. Осы тұрақты түрде көтеріп келе жатырмын. Мен мысалы мәжіліске де барғам, министрлікпенен қоян-қолтық жұмыс жасап жатырмыз. Сенатқа да бардық, депутаттардың арасында айттық. Атамекемен де қаншама жиналыс өткіздік. Жаңағындай кәсіпкерлерді қолдау омбудсмені бар, ол кісімен де жиналыстар өткіздік талай. Бірақ осы жиналыс деңгейінде ғана қалып кете береді да, ары қаратай нақты бір іс жоқ. Біз не дейміз, құлақ сұраймыз, мүйіз сұраймыз деп жүр, құлақтан айырылық дейді ма жаңа. Сол сияқты жаңағындай бізге көмектесіңдер деп жүрген кезде жаңағы бізде бұрын не тұратын еді ғой, заградительный мера жаңағындай пошлина тұратын еді, одан да айырылып қалдық. 25 жылдың маусымында сауда және интеграция министрлігінің шешімімен сыртқа шығаруға салынатын кедендік баж салығы алынып тасталды дейді. Сол кезден бастап шикізат тапшылығы қатты сезілді дейді. Ол рас. Жаздың күні мысалға мен білем, лап беріп қоя берді, біз сатып аламыз деп келісіп отырған терілер мысалы батыста болған бір 10-15 мың тері бірақ алып кетті мысалы Өзбекстан. Олар келеді, бір чемодан ақшамен қойды да деп алып кетті дейді. Жаңа терімен айналысатын жігіттер өздері айтады. Біз не істейміз енді, сатамыз енді, оларды да кінәлай алмайсың. Содан кейін Шымкенттен шетінен сыпырып болса алып кетіп отырды. Бірақ қазір бір нәрсе, Өзбекстанда терінің бағасы түсіп кетті. Енді қазір баға сапаменен егерде салыстыратын болсақ, Қазақстанның терісі менен Өзбекстанның терісі екеуі бір-біріменен бір деңгейлес болып тұр.
мысалға ең Шымкенттің жақсы терісі $12 болса, Өзбекстандағы Ташкенттің терісі $12 болып тұр. Енді одан айырмашылық жоқ болғаннан кейін олар несіне тасиды оны мына жақтан апарады, оның жол шығыны бар, шекарасы бар, налогы бар дегендей. Сол үшін олар қазір қатты қызығып жатқан жоқ. Қазір енді алып кетіп жатқан түріктер бар деп естідім батыстан. Өйткені батыс жақын ғой, мысалы Түркияға кеткен жол шығыны аз болады да, сол жақтан алып кетіп жатыр дейді. Мысалға бір теріге $5 береді. $5 қанша, бір 1900 теңгеден 1950 теңгеден беріп, жаңағыдай Түркияға алып кетіп жатыр дейді. Бірақ үлкен жақсы терілерді дейді да, жаңағыдай 20 килограмм үстіндегі терілерді. Енді біз өзіміздің қолымыздағы байлығымыздан сөйтіп көпе-көрініп өстіп отырып, есеміз жіберіп, жаңағы мына жақта отырған Өзбекстанға, мына жақта отырған Ресейге кетіп жатыр, мысалы қанша терілер, жақын жердегі заводтар тартып кетеді да, ары қарата жақсы терілерді. Содан кейін мына батыстан да кетеді терілер, мысалға білемін жіберіп жатқан жігіттерді. Сөйтіп мысалға жаңағыдай әлі күнге шейін осы айналамыздағы елдерге есеміз жіберіп, сырьевой придаток дейміз ғой, осындай болып отырғанымыз шын айтқанда намысымызға тиеді біздің де. Біз әлі дами алмай отырғанымызда, мысалы шынымен де бізде қолды бір сілтеп кетіп қалғымыз-ақ келеді. Осы енді басқа шаруамен айналыссақ та айналысуға болады ғой, енді көп нәрсемен, Қытаймен сауда айналысайық, басқамен айналысайық. Бірақ әйтеуір өсіп табандылықпен жүрміз де, біз істейтін адамдар да жоқ қазір, қалмады. Бірінен кейін бір кезінде 19 завод болған. 9 завод болды, 9 заводтың енді тағы да 5-6 әлі түсініксіз жағдайда тұр. Бүйте беретін болсақ, бәрі жабыла береді енді. Ең соңғы қалған заводтар шығармыз біз енді істеп жатқан. Мемлекет тарапынан жаңа ең құрмағанда дұрыс саясат жүргізсек, жаңа дұрыс қолдау білдірсек, жаңа субсидияласақ терілерді, жинайтын адамдарды, сөйтіп оларды қайтадан жандандырсақ, кішкене болса да жақсы болар еді деп отырмыз. Сапаның жақсаруына да бұл оң ықпалын тигізеді. Себебі мысалға субсидия берілгеннен кейін бізге әкеліп өткізуге міндетті ғой. Біз олардан талап етеміз. Сен мына терінің сапасын жақсылап алып кел. Мен мысалға сен 1000 теңге өкіметтен алып отырсың, мен саған 2000 теңге берем, сапасын тағы да жақсартсаң, үстінен тағы да 1000 теңге қосып берем десең, оларға кәдімгідей ақша ғой, мысалы 3-4 теңге ақша. Олар қызығушылық пайда болады да, олар айтады, "О, мынау жақсы екен ғой." Онда аналардан талап етейік, жаңағы сойып жатқан қасапшылардан. Теспей сойыңдар деп алады, мысалы тұзды айтты, ол тұздан мысалы шығынын ақтай алады ол мысалға, иә. Жаңа жол шығынын да ақтай алады. Сонда бір оқпен бірнеше қоянды атып алатын мүмкіндік болатын еді да, осындай егер субсидиялайтын болса. Осы нәрсені мысалы жеткізсек, өкіметтің құзырына осы нәрселерді бір түсіндіріп айтып, мүмкін бізде түсінбей жатқан шығар. Біз мысалға шенеуніктердің тілінде сөйлей алмаймыз ғой, енді біз өзіміздің ойымызды өсіп қарапайым өз тілімізде ғана айта аламыз. Енді оны министрдің несіне мүмкін ол кісілер дұрыс түсінбей жатқан шығар, біз деймін. Соны жеткізуге көмектессеңіздер, депутаттар тарапынан осыны айтсақ. Әрине, бәріміз жабылып көмектесеміз. Мынау алаш арыстары айтып кеткен өсиет қой. Қазақтың ана әрбір қойдың жүні иығына шекпен болып жабылу керек, жердегі тас кеудесіне түйме болып қадалу керек деп. Көп рахмет, Нұреке. Енді мынау келесі сайланатын біздің жаңа парламент, жаңа құрылтайға мынау бір құлақтарын алтын сырға болады. Біз осы мәселені көтеріп бастадық. Осы мәселені ары қарай жалғастырамыз. Шамамыз жеткенше біздің депутаттар арқылы осы еліміздің анау атадан қалған кәсіп дейді ғой, осы кәсіпті мынау кейінгі кездегі мұнайға сеніп қалған ел, мұнай тәуелділігі, одан кейінгі байқасаңыз, Қазақстанда шығатын өнімнің саны күннен азайып келе жатыр, көбейгеннің орнына. Сондықтан осы ата кәсіпті сіз болып, біз болып, өзінің керекті тұғырына қондырамыз деп сенемін. Келіп осы сұхбат бергеніңізге, осы мәселені ашып көрсеткеніңіз көп рахмет. Өткен жолғы біздің партияның, Ақжол партиясының фракциясында кездескенде өзіңіз де айттыңыз. Біздің депутаттар қазір егер аймақтарға шығатын болса, міндетті түрде осы заводтармен барып танысып, өз көздерімен көрсетіп, осыған жұмылдыра бірге жұмыс істейміз деп ойлаймын. Көп рахмет сізге. Рахмет. Енді не істейміз?